Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Қазақстан мен Ресей арасындағы мәдени-гуманитарлық ынтымақтастық, әсіресе білім беру үстіндегі өзекті мәселелер бүгін Ақордада талқыланды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев, Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетінің ректоры Виктор Садовничимен, халықаралық ынтымақтастық және ашық дипломатия жөніндегі Ресей қоғамдық кеңесінің төрағасы Сергей Орджоникидзені қабылдады. Олар Елордада өтетін ауқымды конференцияға қатысу үшін арнайы келген. Кездесуде көрші елдер арасындағы байланыстың достық әрі одақтастық сипат та өрбіп келе жатқандығы ерекше атап өтілді. Мен сіздердің тұңғыш президент елбасы қорының бастамасымен өтетін халықаралық конференцияға қатысуға Нұр-Сұлтан қаласына келгендеріңіз үшін қуаныштымын. Бұл шара Еуразиялық экономикалық одақ туралы келісімнің 5 жылдығы қарсаңында аса маңызды. 29 мамыр күні мұнда саммит өтеді. Жақында Ресейге ресми сапармен барып, президенттеріңіз Владимир Путинмен кездескенінді білесіздер. Келіссөзіміз нәтижелі болды. Бірлескен мәлімдеме жасадық. Ведомстволар арасында құжаттар да бекітілді. Сапар Қазақстан-Ресей қарым-қатынас одан әрі дамуына серпін берді. Виктор Антонович, сіз Қазақстанда белгілі тұлғасыз. 2000 жылдардың басында өзіңіздің бастамаңызбен елордамызда Мәскеу мемлекеттік университетінің филиалы ашылды. Қазір ол нәтижелі жұмыс істеп келеді. Бұған біз разымыз. Мәскеуде болған кезімде президенттеріңізге 30 мыңға жуық студентіміздің Ресейде тегін білім алып жатқаны үшін алғыс білдірдім. Бұл өте пайдалы әрі маңызды істер едім. Себебі өрендеріміз Мәскеуде оқи жүріп, екі ел арасында өзіндік көпір қалыптастырады. Я всегда к вашей республике относился. Сізбен кездесу мен үшін үлкен мәртебе. Қазақстанға қашанда ыстық ықыласпен қарайым. Университетіміз Қазақстанның сапалы кадр даярлауына өз үлесін қосып келе жатқаны үшін қуаныштымын. Қазіргідей жаңғыру кезеңінде оған қажеттілік зор екенін білем. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Маңғыстау облысына жұмыс сапармен барды. Президент өңірдегі бірқатар әлеуметтік нысандар алып, еліміздің батыс қақпасы саналатын Ақтау теңіз портындағы тың жобалармен танысты. Әріптесім Дастан Сейілханұлы рет-ретімен баяндайды. Бұйра толқыны жағасын жаңғыртып жатқан Маңғыстаудың бүгінгі кескін осы. Келбеті келіскен маңғаз қалпынан айнымаған. Адымын әдетінше алшаң басып келеді. Өңірде өңді өнеркәсібі өркен жайған. Құрылыста да қарқын бар. Көлік және логистика саласы ілгерлеуде. Құлашын кең серпеген өңірге мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев келді. Президент ұшақтан түскен бойда кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығына барды. Осы күні өңірде кәсіп ашуға ниет танытқан адамдардың қатары көбейген. Былтыр 300-ден аса жоба мемлекет тарапынан қаржыландырылған. Нәтижесінде мыңға жоқ жұмыс орны ашылыпты. Бұл қарқын биыл да үдемек. Өткен жыл 208 мың адам аудан орталығы 190 мың мал айырады. Бөрде 3 адамды, а мына жерде 8 адам істейді. Дополнительный сервистерім бар. Оқыта 20 мың адам, жыл сайын 208 мың адам информация ақпарат алады. 56 мың адам конкретно услуга. 8 мың адам. Бұл операторский правоохранительный, маркетинг, IT деген. Өңірде халықтың әл-ауқатын арттыруға бағытталған жобалар бірте жүзеге асырылып жатыр. Әсіресе тұрмысын тіктей алмай жүрген көп балалы отбасыларға және кембағал жандарға жіті көңіл бөлінген. Облыс басшысының бастамасымен бизнес 3 күнде жобасы қолға алыныпты. Мамандар мұндай бағдарламаның әзірге ешбір елде баламасы жоқ деп отыр. Бірінші күні біздер комиссия алып, кәсіпкерлер бар, үйлестірушілер бар, отбасылардың тізімін алып, жұмыспен қамту орталығынан айспада тіркеліп тұрған, көмек алып отырған, солар үйлеріне барып қал жағдайын қараймыз. Нақты керекті отбасыларға ниет білдіріп отырған кәсіп ашуға отбасыларға шешім қабылдап, сол жерден керекті құрал жабдықтарын тізімін шығарамыз. Екінші күні керекті құрал жабдықтарын, азық түлігін апарып беріледі. Үшінші күні сол кәсіп ашылып, заттары, бұйымдары уже магазин сөрелеріне немесе сату жобаларына жүзеге асады. Аймақ кәсіпкерлері бастау бизнес жобасы арқылы мемлекет тарапынан қаржылай қолдауға ие болған. Өткен жылы 305 жобаға субсидия бөлініпті. Осының арқасында екі қолға бір күрек табалмай жүрген жандар жаңа кәсіп ашып, игі істің игілігін көріп отыр. Бастау бизнес жобасына қатысып, мемлекет тарапынан бекітілген жобаға қатысып, микроқаржы ұйымы атамекеннен 1 200 000 теңге несие алып, өзім кәсібімді ашып кеттім. Ауыл шаруашылығынан қаржылай қолдау қорынан 5 миллион теңге несие алып, түйе шаруашылығын аштым. Түйені күнделікті сауып, 35-40 литр сүт шығады.
Мемлекет басшысы халықты жұмыспен қамту мәселесіне жіті мән берілу керек деді. Шағын және орта бизнестің үлесін әлі де артыруға жеттігін айтты. Ізінше биыл ғана іргесі қаланған жаңа емханаға барды. Емдеу мекемесі 90 мың адамға қызмет көрсетеді. Науқастар сағаттап кезек күтпес үшін әр аумақта бөлімшелер ашылған. Сутки поступает 20-25 вызовов. Наша цель создания этой скорой службы, чтобы уменьшить нагрузку и освободить экстренную службу скорой помощи города. Білікті мамандар кемел келешекке беттеудің кепілі. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаев адами капиталды дамыту мәселесіне ерекше көңіл бөлу керектігін айтты. Әсіресе түлектерге сапалы білім берудің маңызы зор. Өңірде теңізшілерді оқытатын іргелі оқу орны түлеп келеді. Қазір мұнда 131 студент білім алуда. Арасында іргелес мемлекеттерден келіп дәріс алып жатқандары бар. Оларға білікті ұстаздар сабақ береді. Мына жерде қайда тұрасыздар? Жатақханада? Жатақханалар бар ма? Бізде жатақхана 100%-мен қамтылған Қасым Жомарт Кемелұлы. Бірақ қазір келешекте біз білім және ғылым хабын қалыптастыруда үлкен көп қарсы шетелдік студенттерді күтіп отыр. Сондықтан екі қосымша жатақхана салу жоспары болып жатыр. 500 орыннан 500 орыннан 200 орынға. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың пәрменімен Теңіз академиясына қос бірдей мына құрылғы жеткізілген екен. Жаңа жабдық білімгерлердің шеберлік шыңдауына мол мүмкіндік беріп отыр. Осының арқасында академия түлектері біліктіліктерін арттыру үшін өзге елдерге сабылмайтын болған. Бұл навигациялық тренажер кез келген ауа райы жағдайында кез келген кемені қалай басқаруға болатынын білуге мүмкіндік береді. Осы тренажерға қондырылған Босфорский пролив. Ол мраморный теңізінен басталып, Қара теңізімен аяқталады. Оны 3 сағатта өтуге болады. Бұл крупнотоннажный кеме, бұл 10 мың тоннаға шейін ауыр жүк таси алады. Бұл құрылғы бізде уже 5 жыл болды. Осы 5 жылдан бері біз балдар оқытып жатырмыз. Бізді осы 5 жылдан бері оқып жатырған балдарымызды құрылғының арқасында біздің балаларымыз теңізде жүзу практикасынан өтіп жатыр. Оны плавательная практика дейді. Сол жүзу практикасынан халықаралық стандарт бойынша 12 ай жүзу керек. 12 ай жүзгеннен кейін біздің балаларымызды кемеге жұмысқа алады. Сол өздерінің кемелерінде жүзген балалар өздерінің капитандары ұнатады да, сол өздерінің кемелерінде олар жұмыста қалып қояды. Оқу орны ұжымымен жолыққан Қасым Жомарт Тоқаев студенттермен де тілдесті. Жастарға білім алудың маңызын айтты. Кенжелеп қалған салаларды кемеріне келтірудің жөн жосығына тоқталды. Сөйтіп студенттермен естелік суретке түсті. Теңіз тізгінін ұстаушылар біздің елге керек ақ. Әсіресе еліміздің батыс аймағында оларға сұраныс жоғары. Сондықтан мемлекет басшысы Ақтау теңіз портына да барды. Қойнауы қара алтынға толы қазыналы өңірдің өнімі тап осы орыннан өзге елдерге жөнелтіледі. Завершается дорога Джетбайджан-Мудин первой категории бетонной четырехполосной дороги. В перспективе мы планируем начать строительство в течение года направления Турбетии. Сегодня ведем с коллегами выступление переговоры о том, чтобы они параллельно. Ақтау теңіз порты арқылы Қазақстан әлемдік сауда нарығына жол ашты. Былтыр Құрық портында паромдық кешеннің алғашқы кезеңі іске қосылған. Осындай іргелі жобалардың арқасында Маңғыстаудағы контейнерлік тасымалдау көлемін ендігі жылы 60 есеге дейін арттыру көзделген. Ақтау теңіз порты Қазақстанның батыс қақпасы, қос құрлықты жалғайтын алтын дәліз. Дәл осы аумақтан шығыс Еуропаға, Орталық Азия және Парсы шығанағы елдеріне жүк тасымалданады. Порттың іске қосылғанына жарты ғасырдан асты. Осы аралықта әлеуеті артып, беделі өсті. Өткен жылы Ақтау теңіз портынан 3,5 миллион тоннаға жоқ жүк тасымалданған. Келер жылы оның көлемін 4 миллион тоннаға жеткізу жоспарланып отыр. Тап осындай жобалардың арқасында Қазақстан Азия мен Қытайды кәрі құрлық елдермен байланыстырып отыр. Біздің порт арқылы айшылық жерлерге өнімдерді жедел жеткізуге болады. Бұл инвестиция тартуға шетелдік қаржыгерлерді осы іске жұмылдыруға жол ашты. Біздің портқа келген жүктерді кемелерге тиейміз. Біздің барлық жұмыс автоматтандырылған. Еңбек етем деген жастарға мында барлық жағдай жасалған. Тұрақты жұмыстың арқасында пәтер алып, отбасылы болдым. Қазақстан Еуропаға шарқақпасында еңбек ету мен үшін зор мақтаныш. Еліміздегі жүк тасымалдау саласына тамшыдай болса да үлес қосып жатқанына қуанамын. Қазір Ақтау портында 500-ден аса маман жұмыс істеп жатыр. Олар Иран және Еуропа елдеріне көбіне мұнай мен астық өнімдерін тұрақты түрде жеткізіп тұрады. 2016 жылы Ақтау теңіз солтүстік терминалында танымал қызметіне жұмысқа орналастым. Жаңа серпін бағдарламасы арқасында
Ресейде Санкт-Петербург қаласында бір айлық курсты оқып келіп, өзіме тұрақты қызметке қабылдандым. Жұмысым өзіме өте ұнайды. Сіздің жаңа қызметіңізге сәттілік тілеймін, өзіңізге зор денсаулық тілеймін. Мен сізбен кездескеніме өте қуаныштымын. Маңғыстауда жыл сайын 18 миллион тонна мұнай мен 3 миллиард текше метр газ өндіріледі екен. Қазіргі инвестицияның жалпы көлемі 581 миллион долларды құрап отыр. Толайым табысқа кенелген аймақ мұнымен тоқмейілсіп қалмау керек. Қасым Жомарт Тоқаев шетке шикізат тасымалдаумен ғана шектелмей, өзімізде өндірілген өнімдерді де өзгелдерге жөнелту керек деді. Осыдан кейін президент әскери теңіз базасына барды. Күштік құрылым соңғы үлгідегі жарақтармен жабдықталған. Елдің теңіз шебін арнайы кемелермен күзетті. Аймақтағы нысандарды аралаған Қасым Жомарт Тоқаев туристік саланы жетілдірудің маңызына тоқталды. Президент сапары ертеңде жалғасады, мемлекет басшысы облыс жұртымен жолықпақ, жиынға басқарушы орган өкілдері және қоғам белсенділері қатысады деп күтілуде. Дастан Сейілханұлы, Ержан Қанапияұлы, Бақытбек Нұртаев, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24, Ақтау. Мемлекет басшысы 14-15 сәуір күндері алғашқы мемлекеттік сапарымен Өзбекстанға барады. Келіссөздер барысында Қасым Жомарт Тоқаев Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёевпен сауда-экономикалық, әлеуметтік, гуманитарлық және көлік транзит салаларындағы ынтымақтастықты одан әрі нығайту жайын талқылап, өңірлік және халықаралық күн тәртібіндегі мәселелер жөнінде пікір алмасады. Бірқатар маңызды құжаттарға қол қойылады. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев пен Шавкат Мирзиёев Өзбекстандағы Қазақстан жылының салтанатты ашылу рәсіміне қатысады. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың Ресейге жасаған ресми сапарын ақпарат құралдары әлі де жазып жатыр. Комсомольская правда газеті «Визит особого назначения» атты көлемді мақала жариялады. Автор онда мемлекет басшысының стратегиялық әріптесі елге сапарын жан-жақты талдап, Ресей басшылығымен өткен кездесудің барысын қорытындылайды. Автор қордаланған мәселелер тереңінен талқыланып, екіжақты ынтымақтастықтың жалғасатындығы айтылды деп жазады. Қазақстанның екінші президентінің аузынан сабақтастық сөзі бірнеше мәрте нығайтылды. Соңынан ілешіла екі ел бұқаралық ақпарат құралдарының басты тақырыбына айналған Қазақстан-Ресей қарым-қатынасында алтын заман басталады деген сөзін қайталады. Осыдан кейін елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан мен Ресей байланысы әрқашан берік бола бермек деген пікірін тағы бір рет атап өтті. Бұдан бөлек мақала авторы президент Қасым Жомарт Тоқаевтың сапары ресми келіссөзбен ғана шектелмегенін айтып, оның Ресей және халықаралық ғылым ортасында кеңінен танымал жазушы Леонид Млечинмен кездесуіне назар аударады. Мен Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевты баяғыдан білемін. Біздің Ресей дипломаттарының арасында және мен көп жылдан бері сабақ беріп келе жатқан өз оқыған Мәскеу мемлекеттік халықаралық қатынастар институтында достарымыз бен таныстарымыз көп. Кездесуімізде өте жақсы өтті. Мен оның мінезінен адаммен тілдесіп араласуынан еш өзгеріс байқағаным жоқ. Алдымда үлкен мемлекеттің президенті тұрғанын сезбей де қалдым. Сол баяғы зиялы, ашық және ақпейілі қалпы. Екеуміздің талқылайтын тақырыбымыз көп еді. Енді олардың қатары тіпті көбейді. Идеядан шынайы болмысқа. 25 жыл бұрын елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған еуразиялық бастама осы оранда ту еткені белгілі. Бүгінде еуразиялық экономикалық одақ бұл 180 миллион халқы бар үлкен нарық. Оның сыртқы тауар айналымы 700 миллиард доллардан асады. Ал бірлестікке мүше мемлекеттердің ішкі жалпы өнімін қосып есептесек, бұл сома 2 триллион ақш долларына жетеді. Бүгін елордада елбасының осы идеясына арналған ауқымды шара өтті. Жиында президент әкімшілігі жетекшісінің бірінші орынбасары Дархан Қалетаев Нұрсұлтан Назарбаевтың конференция қатысушыларына жолдаған хатын оқып берді. В недалеком будущем Евразийский экономический союз. Жақын болашақта Евразиялық экономикалық одақ ашық экономикалық қауымдастық қайналады. Бұл бірлестік қарыштап дамып келе жатқан Азияны Еуропамен байланыстыратын алтын көпір болып, келешекте әлемдік экономикалық жүйемен бірігетінін көріп тұрмыз. Бұл мемлекеттеріміздің экономикасын дамытуға, бәсекеге қабілеттілікті өсіріп, бизнес климатты жақсартуға және инвестициялық тартымдылықты арттыруға зор ықпал етеді. Халықаралық ғылыми практикалық конференцияға Ресей, Беларус, Қырғызстан және Армения елдерінен жоғары лауазым иелері келіп қатысты. Олар Нұрсұлтан Назарбаевтың Михаил Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетінде жария еткен идеясын жан-жақты талқылап, бүгінгі жетістіктерге оң бағаларын берді.
Я вел это собрание. Нурсултан Назарбаев Еуразиялық бастамасы туралы жария еткенде мен сол жиналыстың жүргізушісі болдым. Алғаш рет естігенімізде жиналысқа қатысушылармен бірге мұтылмас бір әсер алдық. Бастамаға сенімсіздікпен қарағандар да болды. Өйткені кеңес одағы ыдырағаннан кейін тымыды елдерінің барлығы дерлік жаһандық экономикалық сахнада өз жолын іздеп жатты. Бүгінде міне Еуразиялық экономикалық одақ құрылды. 2014 жылы Нұрсұлтан Әбішұлы біздің университетке келіп, Еуразиялық бастаманы одан ары дамыту туралы дәріс оқыды. Яғни осы арқылы идеяның іс жүзінде орындалып жатқанын көруге болады. Алдағы саяси науқан ел дамуына жаңа серпін береді. Бүгін жоғары палатаның отырысында сенат төрағасы осылай деді. Дариға Назарбаеваның айтуынша, президенттік мерзімнен бұрын сайлау өткізу туралы жарлық мемлекет алдында тұрған міндеттер мен мәселелерді кейінге қалдырмай, шұғыл шешуге мүмкіндік береді. Ал депутаттардың міндеті сайлаудың әділ, заңды әрі ашық өтуін есептесу. Предстоящие выборы. Сайлау науқанын Қазақстан Республикасының заңдарына сәйкес өткізуге көмектесу біздің абыройлы міндетіміз. Бұл орайда Қазақстан Республикасы парламенті сенаты депутаттарының орны ерекше. Сіздердің жергілікті халықпен және мәслихат депутаттарымен тығыз байланыстарыңыз бар. Халықтың мүддесін қорғайсыздар, проблемаларын білесіздер. Сондықтан сайлау науқаны әрқайсымыз үшін аса жауапты жұмыстар кезеңі болып саналады. Кезектен тыс президент сайлауына бір кісідей ат салсамыз. Отандық жеңіл өнеркәсіп саласының өкілдері мен Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы кәсіпкерлер қауымдастығының мүшелері осылай дейді. Еліміздің бірнеше аймағынан елордаға жиналған зауыт фабрика басшылары президент Қасым Жомарт Тоқаевтың шешімін қолдайтындықтарын жеткізді. Айта кетейік, елдегі жеңіл өнеркәсіп нысандарының басын қосып отырған консорциумда бүгінде 26 компания тіркелген, ал оларда 6,5 мыңнан астам адам еңбек етеді. Кезектен тыс президент сайлауын өткізу елдегі демократиялық институттардың әрекетін, саяси мәдениетімізбен халықтың бірлігін көрсетеді. Экономиканың талаптарын одан әрі жүйелі жүзеге асыру үшін, сондай-ақ қоғамдық саяси тұрақтылықты сақтау үшін бұл сайлау аса маңызды. Сондықтан оны ұзаққа созбаған абзал. Бізде бұл мәселені қызу талқылап жатырмыз. Консорциум мүшелері, жалпы бизнес өкілдері елдегі саяси маңызды өзгерістерден ешқашан тыс қалған емес. Жеңіл өнеркәсіп саласында еңбек етіп жүрген жандардың пікірі қазір бір ауыздан шығып отыр. Барлығы да сайлауға белсенді атсалысады деп сенеміз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың президенттің кезектен тыс сайлауын өткізу туралы үндеуін қарағандылық зиялы қауым өкілдері де бір ауыздан қолдайды. Мұндай өтпелі кезеңнің ұзаққа созылуы еліміз үшін тиімсіз. Тұрақтылықты сақтап, елді экономикалық тұрғыдан дамыту үшін сайлауды ерте өткізген жөн дейді ақын Серік Ақсұңқарұлы. Елбасы өзінің тарихи мәлімдемесін осы жылдың 19 наурызында жасады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев президенттің кезекті сайлауын өткізу жөнінде үндеу жариялады. Қазақта 9 деген қасиетті сан бар. Үйірімен 3-9 дейді қазақты жақсы күткенде. Үйірімен 3-9 болсын. Келесі сайлауда қазақтың мәңгілік ел болуы үшін, қазақ мемлекетінің еңселі жұрт болуы үшін, өркениетті елдердің қатарында жүру үшін дауыс берейік. Елдің даму үрдісін бәсеңдетпеу үшін кезектен тыс сайлау өткізу оңтайлы шешім. Неміс саясаттанушысы Маттиас Дорнфельд осылай дейді. Оның айтуынша, бұл елдің ішкі және сыртқы саясатын одан әрі дамыту және экономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ету үшін қажет. Еуропа мен бүкіл әлемнің назары қазір Қазақстанда. Жаңа президент кім болатынында. Қасым Жомарт Тоқаев өту орында шешім қабылдады деп ойлайым. Елдеріңіз тұрақты, талай сын тегеуірінен сүрінбей өткен. Қазірде келесі президент 2050 жылға дейінгі елді дамыту стратегиясы бойынша жұмысты жалғастырғаны маңызды. Қазақстанда өткен соңғы президенттік сайлауда байқаушы болған елдеріңіздің қарқынды дамуын тілеймін. Қаламқас кен орнында болған апат қоршаған ортаға 99 миллион теңгеге жуық шығын әкелді. Маңғыстау облысы бойынша экология департаменті осы оқиғаға қатысты жоспардан тыс тексерісті аяқтады. Нәтижесінде құзырлы орган 4 әкімшілік іс қозғады. Дәлірек айтқанда, зиянды заттардың ауаға таралғанын хабарламау, мемлекеттік экологиялық сараптау қорытындыларында көрсетілген талаптарды орындамау, сондай-ақ жер ресурстарын ластау секілді фактілер анықталған. Естеріңізге сала кетейік, наурыздың 25 күні Маңғыстау облысындағы Қаламқас кен орнында өрт шығып, бірнеше күн бойы арық бермеген еді.
Батыс Қазақстан облысының Қазталов ауданында 5 киікті жайратқан 2 күдікті қолға түсті. Оларда Охотзоопромның өңірлік мекемесінің инспекторлары мен аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкерлері бірлескен рейд кезінде ұстады. Нива көлігін тоқтатып тексергенде 10 дана киік мүйізі, аңшы мылтығы мен 81 дана оқ-дәрі табылған. Айта кету керек, көлікте болған 2 күдіктінің бірі Охотзоопром мекемесінің инспекторы болып шықты. Тоқтатылған автокөліктің ішінен біздің де қызметкер ішінен шықты. Осы іс бойынша қазір тергеу жүргізілуде. 337-ші бап бойынша осы материалдарды ішкі істер бөлімінің Қазталов ішкі істер бөлімінің РОВД-сына тапсырылды. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Алматыда дәрілік заттарды медициналық мақсаттағы бұйымдарды және медицина техникасын сараптау орталығының мамандары бұқаралық ақпарат құралдарына елімізге импортталатын және отандық вакциналардың сапасы қалай тексерілетіндігін көрсетті. Дәрі-дәрмектер үш деңгейлік сараптамадан өтеді. Кедендік құжаты мен халықаралық рұқсаты бар екпе осы зертханада тексеріледі. Бірінші фармацевтикалық, одан кейін тауарлық сипаттамасы, яғни қапталуы, қорабы, қолдану тәсілдері секілді анықтамалар сараптап алады. Республика аумағында қолдануға рұқсат етілген вакцинаның 28 түрі бар екен, оның біреуі отандық, қалғаны Еуропа, ақыр, Жапония, Израиль және Үндістан секілді мемлекеттерден жеткізіледі. Одан басқа да 7000-ға жуық дәрі-дәрмектің сапасы тексеріледі дейді зертхана мамандары. Клиникалық зерттеу ол на рынокқа шығарылмай тұрып зерттеуден өткізіледі. Әбден зерттеуден өткізілгеннен кейін барып токсикологиялық зертхана дейміз, ол жерде жаңағы аномальды уыттылығы тексеріледі. Сол уыттылық жаңа жануарларда тексеріледі. Көкшетау қаласының тұрғындары қаланы қоқыс басып қалды деп наразы. Кейбір көшелер мен аулаларда қалдық атаулы тау болып үйіліп жатыр. Шаһарда тазалық жұмыстары неге уақытылы жүргізілмейді? Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев анықтап көрді. Арқаның кербез сұлу Көкшетауы деп басталатын Сәкен Сейфуллиннің әйгілі өлең жолдарын біз қалаға қатысты қолдана алмаймыз. Әзірге неге дейсіз ғой? Оған себеп көптеген үйдің ауласында шашылып жатқан мынадай қоқыс пен қалдық. Бұл қаланың орталығы емес, шеті деуге де келмейді. Дегенмен мынадай көріністі шаһардың көптеген тұсынан байқауға болады. Қаланың негізгі көшелері мұнтаздай таза болғанымен көпқабатты үйлердің арасын олай деуге ауыз бармайды. Сондықтан тұрғындар қосымша адам жалдауға мәжбір. Тегін емес әрине. Қала бойынша аулалардың тазалығы сын көтермейді. Сондықтан жағдайдан әркім өзінше шығып жүр. Мәселен, бүгін осында әжей жүрді. Осы аулаға тиесілі аумақты 5000 теңгеге тазалап берді. Әрине, тазалық керек қой. Биыл сенбілік қала бойынша әлі өтпепті, ал жергілікті тұрғындар жауапты мекемелерден қайран болмаса тазалық жұмыстарын жүргізуге өзіміз шығамыз деп отыр. Да, обязательно. Я, әрине, сенбіліктерге міндетті түрде шығамыз. Ал қазір шашылып жатқан қалдық пен қоқысты жинауға күн жылынған соң кірсеміз. Бұдан бөлек гүл отырғызамыз. Себебі біз өз қаламызды жақсы көреміз. Қаланы қоқыс пен қалдықтан тазарту мәселесі осыған дейінде сан мәрте көтерілді. Тіпті тағы бір полигон салу ұсынылған. Ал қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің басшысы жағдай жіті назарда дейді. Сөзіне қарағанда мердігер анықталып, тендер жоспарланып, енді қалада шашылып жатқан қалдықтарды жинауғана қалған тәрізді. Таяқтың екі ұшы бар. Бұл мәселеде тұрғындардың жауапкершілігі де аса маңызды. Ал қалдықтар үйілген орындарға қатысты айтар болсақ, көп ұзамай тендер өткіземіз. Мердігерді анықтадық. Уақытты созбай іске кірісуі тиіс. Ал қоқысты көрінген жерге тастайтын тұрғындарды жергілікті полициямен бірге анықтап, жазаға тартамыз. Көкшетау қаласының санитарлық тазалығына арналған жұмыстар алдағы дүйсенбіде басталады. Ал алғашқы сенбілік 18 сәуірге жоспарланған. Тиісті қаулыға қол да қойылыпты. Ал бұл шаралар шаһардың тазалығына қаншалықты әсер етеді, көп ұзамай білетін боламыз. Нұршапағат Несіпбаев, Евгений Шинкаренко, Анатолий Поляны, хабар 24, Ақмола облысынан. Нұр Отан партиясы биылғы ақпан айынан бастап жаңа халыққа көмек жобасын жүзеге асыра бастады. Сол арқылы тұрғындардың біраз мәселесі шешімін тапты. Бір ғана солтүстік Қазақстан облысында осы уақыт аралығында қоғамдық қабылдауға 100-ден астам өтініш түсіп, әрбір төртіншісі бойынша оң шешім шыққан. Самат Қайырденұлы сабақтайды.
Садикка барасың ба? Қарагөз Қожахметова алтын құрсақтаны. Азаматша жалғыз өзі қазір 8 бала тәрбиелеп отыр. 4 немересі тағы бар. Көп жылдар бойы баспана жалдап тұрған оған былтыр 3 бөлмелі пәтерде берілді. Бірақ соңғы кездері коммуналдық қарызы өсіп кеткен. Мәселені шешуге Нұр Отан партиясы қолғабыс етті. 25 майға дейін уақыт берді. Что пока мен осыны аспы, пока ақшалар түскенше оформлять еткен, қазір жаңа программамен оформлять еткеннен кейін пока время керек деді. Солған мен 25 майға дейін маған срок берді төлеуге. Әйтпесе мені есе сөндіріп кетсе отключить, оның қосуының өзі 9 мың керек. Жалпы халыққа көмек жобасы ақпан айынан бастап жүзеге асырыла бастады. Содан бері солтүстік Қазақстан облысында орналасқан 15 қоғамдық қабылдауға барлығы 104 адамнан шағым түскен. Бүгінгі күні сұрақтардың 25% шешімін тапты. В процессе обращения решить. Біз сұрақтардың барлығын шеше алмаймыз ғой. Сондықтан 78 арызды жауапты мемлекеттік органдарға жібердік. Қазір олар қаралып жатыр. Уақыты келгенде заң жүзінде жауап беретін боламыз. Айта кету қажет, азаматтардың көбі партияға атаулы көмек алу, баспана және балаларды балабақшаға орналастырусында сұрақтармен арызданған. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Ішкі істер министрлігі жолда қабылдау республикалық акциясының қорытындысын жариялады. Шара барысында полицейлер тұрғындармен кездесіп, түсіндірме жұмыстарын жүргізген. Екі күн ішінде қазақстандықтардан 18 мыңға жуық өтініш түсіпті. Оның басым бөлігі айыппұлдарды төлеуге, көші-қон қызметі және көліктерді тіркеуге байланысты. Акция кезінде полицейлердің ала таяғын қайтару, қоғамдық көлік жүргізушілеріне талапты күшейту мәселелері жиі қозғалған. Сондай-ақ тәртіп сақшыларының заңсыз әрекетіне қатысты 71 өтініш шағым түскен екен. Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаевтың бастамасымен елімізде жолда қабылдау акциясы өтті. Қалалар мен ауылдарды қамтыған шараларға полицияның әкімшілік көші-қон және жергілікті қызмет басшылары қатысты. 250-ге жуық мобильді топтар арнайы жабдықталған автобустарда азаматтарға кеңес берді. Аталған акция қарапайым адамдардың алдын ала жазылусыз және бюрократтық кедергісіз бейресми жағдайда мәселесін шешуге мүмкіндік берді. Екі күн ішінде 19 мың адамға кеңес берілді. Жолда қабылдау акциясы тұрғындарға керек. Бүгінде қоғам полициямен тікелей байланысты қажет етеді. Сондықтан ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев осындай іс-шараларды алдағы уақытта да тұрақты өткізуді тапсырды. Атырау облысы бойынша төтенше жағдайлар қызметі озық қондырғымен толықты. Жылжымалы жерсерік кешені ұшқышсыз аппарат арқылы бір шақырымға дейінгі қашықтықтан бейне жазбалар түсіріп тарата алады. Бұл оқыс оқиға болған жерден жедел ақпарат алуға және шұғыл телефон байланысын қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Тағы бір артықшылығы дербес қуат көзі арқылы 5 сағатқа дейін тоқтаусыз жұмыс істей алады. Облыстық төтенше жағдайлар қызметі жаңа қондырғыны меңгеретін мамандар дайындап сынақтан өткізген. Павлодарда қызметтік иттер марапатталды. Тәртіп сақшылары осы жануарлардың көмегімен 160-ға жуық қылмыстың бетін ашқан. Сонымен қатар есірткіге қатысты 35 дерек тіркеліп, кінәлілер табылды. Осыдан 5 жыл бұрын ашылған кинологиялық қызметте 29 қызметтік ит бар, неміс және бельгиялық овчарка тұқымдары иі салып, із кесуге әбден бейімделген. Кейінде кинологтар төрт аяқты серіктерін үйретудің жаңашыл әдістерін қолданысқа енгізіпті. Для меня самый оптимальный вариант – это клико-дрессировка. Собаку дрессируем, ее не заставляем, она чтобы делала. Каждая собака определенно привыкает к своему клику и более поддается дрессировке. Новый метод кликер называется. Австриялық кликер әдісі ең тиімді. Ит үйретіліп адамның тілін ұғады. Олар біз айтқан әрекеттерді орындайды. Кинологиялық қызмет 5 жыл бұрын ашылды. Сол сәтте небәрі 10 итіміз болған. Бүгін күнге дейін мамандарымыз бұл қызметті жан-жақты меңгерді. Нәтижелерімізбен мақтан аламыз. Австрийский метод. Алматы облысында үшем дүниеге келді. Альмира, Алиша, Алина есімді нәрестелер жас отбасының тұңғыштары. Осы үш сәбидің анасы Еңлік Қайсарова қазақ тілі пәнінің мұғалімі. Қазір ананың да балаларының да денсаулығы жақсы. Сәбилер бүгін Талдықорған қалалық перзентханасынан шығарылды. Шаңырақ иелерін облыс әкімі Амандық Баталов телефонын шалып құттықтады. Сөйтіп оларға өз орынбасары арқылы коттеджді қалашықтан 3 бөлмелі пәтердің кілтін табыс етті. Айта кетейік, бұған дейінде дәлірек айтсақ 2008 жылы Талдықорғанда үшемдер дүниеге келген болатын. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.